қазақ тілі тапсырмаларын жеңіл әрі оңай түрде орындау үшін менің YouTube каналыма тіркеліп алыңыздар. Бірінші тапсырмада көтерілген мәселені анықтауға арналған сұрақтар. Бала тәрбиесіндегі ұлттық құндылықтардың алар орны қандай? Ұл баланың тәрбиесінде не нәрсеге басымдық беретін болған? Қыз баланы жайқалған гүлге теңеудің мәнін қалай түсінесіңдер? Ал сұрақтарға жауап беретін болсақ, біріншісіне, халқымыз ұл баланы ел қорғайтын ер деп үлкен жауапкершілікті арқалайтын нағыз ер азамат деп зор үміт артқан. Екіншісіне, қыз бала әр кезде де ұлттың намысы болған, алып анадан туады демекші, болашақ ұрпақтарымызды өмірге әкелуші аналарымыз, тәлім-тәрбиемен сусындатушы да, жаңа бір тұлғаның қалыптасуына да зор ықпал ететін қыздар қауымы болғандықтан, қыздарымыз ұлттың намысы болып табылады. Үшінші, мәтіндегі кездесетін қанатты сөздерде сөз екпіні, дыбыс екпіні және тіркес екпіні бар деп ойлаймын деп жауап берулеріңізге болады. Екінші тапсырмада сөз екпіні арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, қырандай күшті қанатты, мен жастарға сенемін, жайып қанат ұмтылған. Ой екпіні қырандай күшті қанатты, сөздерінде жалын бар, жас қырандар балапан, жайып қанат ұмтылған. Дыбыс екпіні жас қырандар балапан. Тіркес екпіні арыстандай айбатты, жолбарыстай қайратты, сөздерінде жалын бар, мен жастарға сенемін деп екінші тапсырманы орындап шығуларыңызға болады. Ал үшінші тапсырмада 5 жолды өлеңде зат есімге қыз деп аламыз. Сын есім нәзік, аяулы, етістік жалғастырады, көмектеседі, аялайды. Сөйлем қыз, гүлдей нәзік жан. Синоним бой жеткен. Төртінші тапсырмада отбасы сыйластық, жарастық орнаған орта. Отбасының басты қазығы алтын діңгегі бала. Баланың тәрбиелі болып өсуіне берекелі отбасының әсері мол. Өйткені бала шыр етіп дүниеге келген сәтінен бастап, осындай ержетіп тәрбие алады. Адам бойындағы ар-ұят, адамгершілік, мәдениеттілік сияқты қасиеттер отбасында қалыптасады деп тапсырманы орындауларыңызға болады. Бесінші тапсырмада қыз балалар қонақтарды қалай күтеді? Қыз балалар әдетте қонаққа дастархан жаюға көмектеседі. Ас су әкеледі, шай құяды. Дастархан басында сыпайылық танытады. Олар қонаққа жылы сөздер айтып, үлкендерге ізет көрсетеді. Ұл балалар қонақты қалай күтеді? Ұл балалар қонақты сырттан күтіп алады, төрге шығарып отырғызады. Үлкендердің қолына су құяды, ет тартуға көмектеседі. Қонақтың атын байлап жолға шығарып салады. Сондай-ақ олар үй иесіне қолқанат болып, қонақтың көңілін көтереді деп, қыз бала мен ұл баланың қонақ күтуіндегі ерекшеліктерді жазып шығамыз. Ал алтыншы тапсырмада мен қандай баламын? Мен ата-анамның үмітін ақтауға тырысатын баламын. Үйде үлкендерді сыйлап, қолғабыс жасағанды жақсы көремін. Білемін, арасында қыңырлығым мен қырсықтығым, жалқаулығым басым болып, берілген тапсырманы тиянақты орындамауым да мүмкін. Алайда мен әрдайым анам мен әкеме көмектесіп, олардың көңілін қуантқым келеді. Мектепте ұстаздарымды тыңдап білім алуға тырысамын. Достарыммен тату болуға тырысамын. Өйткені шынайы достық адамның ең үлкен байлығы. Сабырлы, мейірімді болуды, ешкімді ренжітпеуді өмірлік қағидам етіп таңдап алғанмын. Менің арманым еңбекқор, адал, білімді азамат болып өсу. Осы жолда әр күн сайын еңбектеніп, жақсы әдет қалыптастырудамын. Әке, ана және менің ішкі әлемімдегі мен. Мен сендердің үміттеріңді ақтап, жақсы бала боламын деп сөз беремін деп қазақ тілі тапсырмаларын орындаймыз. Келесі тапсырмаларды менімен бірге орындау үшін менің YouTube каналыма тіркеліп алыңыздар. Пікір білдіріп, лайк басып, менің арнамның дамуына өзіндік үлестеріңізді қосыңыздар. Назарларыңызға рахмет.